Assalamu alaikum. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз бүгін сіздерді Оңтүстік Қазақстан облысының Әзіз Қақ және Сатира театрының актері, Шаншар театрының актері, Күлкі базарда базарлық сыйлап жүрген режиссер, сценарист, жет саланы қатар ұстап, 70 өнерді бойына аздық ететін Ғалымжан Құрманбекұлының шаңырағымен таныстыратын боламыз. Берекелі шаңырақпен бірге болып арнамызға уақыт арнаңыз ағайын. Assalamu alaikum. O aleyküm selam. O. Aleyküm. Kalis. Hoş geldiniz. Assalamu alaikum. Kalisler. Töylediniz. Rahmet bereket. Biz geldik endi. İyi, konaqlıq. Ojuma xabar gelip. Eyinizde konaqta mı? İyi, Allah razı olsun. Rahmet. Mana aslarına gele degen, aslarnaň jigitler gele degende biz de qoňup galdyk. Ojuma aslarnaň nazaryna alganyň biz endi Allahyň da nazary düşgen şeýle şaňragymyzga dep. Ütkeni körip jatamyz gaý. Al, Galeke Allah nasip etip, sizin şangırağınızdan tavıl oturmuş köpten beri olsun. Galeke'nin otbasımen tanıştık deyip jüredik. Rahmet Allah razı olsun. Çalpımda tuğan yerinizde, yerinizde tanıştırıp ötün işimizde. Kentau degen kala oladın, azirde bar goy. Bırak anda burunğu Kentau men, kazır Kentau ek bölük. Sol Kentau kalanın şığıs şağında Karatau'dun işkeri qaray yeteginde bağırayında Khan Tağı degen aul var. Sol jerde Nömer 18-ci Tırar Rasulov atında mektepte oxup bitirip çıxdıq. Sol qarapayım mana otbasında qazaqtın kadimi akemiz qara jumışçı, anamız tiginçi. Mana sonda jaqsı janiyada ülgülü otbasında dünyaya geldik. Sol jerde tuwup östük, oxuduk, oxup bitirip ülken joğarğı oqu orna tüsük sol Kentau qalasında. Sol oxudun endi jemisin jep otırmız qazir. Atanağınız kaydı hazır? Hazır atanamız ol kişiler mınav Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkan bir jaqsı sözü var 10 bereketin 9 saudadı dep. Mine sol saudamen aynalısuda hazır. Sauda sattık da den sağlığımız jas mölçerimiz jarap turgan kezde senerge bir paydamız tiysin osu üyge bir tamız tamış tam tursa da kirs kirip tursun degen niyetpen ol kişiler hazır saudada. Қызылорда облысы Байқоңыр қаласында оқыстар. Сол жақта. Бүгін келе алмаған. Келе алмай қалды. Келе алмады. Келе алмады. Айтпесе, нәс болмаған деді. Айтпесе, сол қарашаңар қосы, әкешімізбен, ата-анамызбен, оның немерелерімен бірге. Қолыңызда өшіп тұрасыз. Жоқ. Мен оқыстардың қолында отырамын. Иә. Оқыстардың үйі ғой. Оқыстардың үйіне қарауыл болып отырмыз қазір. Бәрекелді. Оқыстар кім болды? Отбасыңыз, бауырларыңыз? Оқыстар Жаңа айтып отым Кентау қаласында біз мына университетке түскен кезде мына Марат деген досым қазір облыстық Әзіз Қақ және Сатира театрының директорының бірінші орынбасары. Сол Кентау қаласының тумасы қазір Шымкентте тұрады осында. Міне одан кейін отырған менің Айдар деген көршім. Ақыретте де бірінші көршіммен қалай едің деп сұрақ келеді дейді. Ғұлама ғалымдардың айтуы бойынша ең әуелі сол көршіден сұралады, көрші ақыз тәңір ақыз деп жатады. Міне сол өте жалпы көршілерім бәрімен жақсымын. Жақсы араласамыз. Бірақ енді жас мөлшері, заманымыз бір болғаннан кейін, әзіліміз жарасқаннан кейін, әңгімеміз жарасқасын. Бүгін енді мынау сіздермен кездесу нәсіп болған екен. Мына Айдар деген бауырымыз. Жанұясымен осы біздің осы көршіміз. Одан кейін қызым, үлкен қызым. Үлкен қызым осы төлімнің басы дейді, төл басы дейді баяғыда. Міне сол алғашқы Алланың бізге сыйға тартқан сол бір перзентіміздің үлкені. Одан кейінгі қыздың кенжесі, екінші қыз мұны қасыңызда жаныңызда отыр, сосын сол жаныңызда. Сол екінші қыздан кейін үшінші қыз. Екінші қыздың ар жанында отырған мен кіші ұлым. Алладан тілеп жүріп осы қыздарға төркін болса. Енді Алла берсе әлі бола жатар. Қазір мынау жеңгеңізде қазір нәресте күтіп отырмыз. Жақын осы бір екі айдың көлемінде Алла өмір берсе, Алла қаласа, Құдай қаласа. Жеңгеміздің есімі? Жеңгеңіздің есімі Гүлдана есімі. Сол Кентау қаласының тумасы. Өмірлік серігім, адалды жарым. Менің ұл қыздарымның перзенттерінің анасы. Әкем мен анамның
ең сүйікті келіні, өйткені бірақ шықтық қой. Бірілмін ғой. Бірілсіз. Бірілмен кейін сүйікті болмағаннан не болды? Әпке қарындастарым бар. Әпке қарындастарым бар. Жалпы біз маған дейін 3 қыз, менен кейін 5 қыз бар. Сондай бізде қыздар. Мен де бір ұлмын үйде, шаңырақта. Міне сол қайын сіңілі қайынбекеге бай енді бұл кісі. Енді бәрі құрбысындай болып жаңағы жақсы араласып іздеп келсе бірінші осы кісіні іздеп келеді. Гүлдана бар ма үйде, Гүлдананы іздеп келді, сағынып келді. Біз ше, біз бауырымыз. Гүлдана болса болды ғой, сендер бәріңіз осы жердесіңдер ғой. Бәрекелді. Енді ата-анаңызда көбінде қыз өсіріп, қыз тәрбиелеген екен. Иә. Жалпы пайғамбарымыз ислам айтады ғой, үш қызды өсіріп, өндіріп, ұясына қондырған әкеге сый болады деп. Иә. Жалпы сізде де үш қыз бар екен. Қаншалықты, қандай жобада тәрбиелеп жатырсыз? Енді мынау қыз қонақ дейді ғой. Қызға қонақ сияқты қарау керек. Өте құрметпен, ілтипатпен. Енді болады енді, әке болғаннан кейін шамалы қаталдық. Ертең өткені бой жетіп, тұрмысқа шығып, бір ер азаматтың жан жары болған кезде де жалпы солар үшін тәрбиелеуіміз керек қой. Әрі қонақ сияқты айтып тұрмын ғой, қыздың жолы жіңішке дейді. Өте сақ болу керек. Өте абайлап, мынау қолдағына хрусталь деген бар ғой. Иә. Сәл қисайса сынып қалады. Қолынан түсіп кетсе сынып қалады. Сол сияқты өте бір нәзік жандар да. Әйтеуір ер балаға көзіңді алартасың, қабағың түйесің, жаңағы достасасың бір кезде қол алысасың, жаңағы еркекше ма, еркекше деп қоясың арасында. Қызға олай істей алмайсың. Қызға шамалы сөз таңдайсың. Жалпы мына қызы көп үйде шамалы әдептілік көп болады, әкелерде көп мынау жаман сөз боғауызға бара бермейді. Сөздерге де. Қызы көп үйде. Енді менің де достарым бар, тек қана ұлдан, жаңағы ұлдары көп үйлерде қарасаң, жіберіп атады. Оо, энциклопедия. Сол жіберіп атады. Сол өзім үйіме келсем, жалпы өзім емес, тағы да мынау қызы көп үйлерге қарасам, мына қызды үйде болғаннан кейін әкелері сөз таңдап сөйлейді деген. Өйткені қыздан ұялады. Көрдіңіз ба? Қызы бар үйдің өзінде шамалы мәдениет, әдеп шамалы басымда болады, ұлы көп үйге қарағанда. Біздің үйде де солай істі. Менде мысалы достарым, класстастарым сондай жаңағы ауылдың көшенің сөздерін айтқанға құмартып өсті. Мен керісінше шамалы әдептілігі, шамалы мәдениетті сөйлеуге тырыстым. Өйткені біздің үйде қыздар болды, әкеміз сөйтіп сөйлейтін. Әкеміздің аузынан мен енді бір алла куә, өмірімде бір екі рет үш рет естіген шығармын. Негізі мен айтар едім, негізі баланы перзентті әкесі мен анасы емес, атасы мен әжесі тәрбиелеген дұрыс деп. Өйткені мысалы мен қазір өз бала шағымды дұрыс тәрбиелеп жатырмын ба, тәрбиелей алмай жатырмын ба, соған күмәнім бар да. Мысалы менің әке шешем мынау саудада жүріп кейде өз бір демалысы болады арасында, бір апта екі аптаға келіп, кейде бір айға дейін үйде жатып, бала шағам бірден өзгереді. Жүріс тұрысы, әңгімелері сәл байсалдылық, сабырлық пайда болады. Сонда мен байқаймын да, содан көремін де өзім. Демек атана, ата әже немереге керек екен. Мен осылардың бала шағасын бағам керек екен да, солар тәрбиелеуім керек екен. Сонда ата немерені тәрбиелеп отыру керек. Мысалы қазір менің ойымның бәрі табыс табу, ақша табу, дос жаран арттыру, жақсы көлік алу, жақсы үй салу. Ойымның бәрі қазір мынау материалдық тұрғыдан кетіп қалғанда, рухани тұрғыдан мен бұларға келген кезде шаршап қаламын да, мысалы. Шаршап келіп бұларға тәрбие, уағыз, насихат айтуға мен үлгере алмай, мысалы ұйықтап қаласың кейде. Балам шаршап отырмын, бара қойшы дей саласың, ата әже шаршамайды. Олардың жиған тергені, олардың өмірден алған тәжірибесі көп та мол. Сол себептен олар мына суды қай кезде беріп, қай кезде тартып алатын, диқан сияқты екен да. Біз білмейміз. Ойыншыға берсек топырлатып әкеліп бере саламыз. Ақша сұраса бере саламыз ма? Балам ұздақ жеймін десе бере саламыз. Атасы мен әжесі келсе олай істемейді. Балам кеше жедің, бүгін жемейсің, ертең жейсің дейді. Қарасаңшы мына тәрбиені. Балаға сол сіңе береді күніге. Сондай қара шаңырақ деген нәрсе өзі сондай берекелі, майлы, қазыналы болады деген өзі. Сосын енді бізде бір сыр бар шаңырағымызда. Енді сізге айтып өткен жөн көріп отырмын. Өйткені мен сол үрдісі, дәстүрі, қазақтың сол дәстүрі біздің шаңыраққа жанап өткен да. Біздің шаңырақты қамтып өткен. Мынау баяғыда жаугершілік заманда әкесінен бастап ағалары жауға кетеді екен да, жауға шауып. Сонда сол соғыста мерт болып, шейіт болып,
біреуінің әйелі жесір қалады, немесе анасы жесір қалып жатады, немесе өзінің бір жездесі кетіп, әпкесі жесір қалып жатады мысалы да, сонда жағдайларда соның сол шаңырақтағы жасы келіп тұрған жігітке жеңгесін қосады екен. Әмеңгерлік, әмеңгерлікпен. Біздің шаңырақ сондай шаңырақ. Бізде сол әмеңгерлікпен құралып, мынау шаңырақтың сәл шайқалып барып қайтып түзеліп, қайтадан жақсы өмір атты жолға түсіп кеткен, сондай бір жақсы жолға түсіп кеткен шаңырақ біздің шаңырақ. Мен өзім өте қуанам, өзім мақтанып та айта аламын. Ол туралы сұраса, мен айтар едім, мысалы қазіргі жастарда ондай кездестірмейсің. Мысалы әкеміз дүниеден өтті 82-ші жылы. Мен жасым 4-те. Енді жаңа әпкелерім бар, үлкен олар естіп қалған, мен енді есімді онша көп біле бермеймін, жас баламыз ғой. Менен кейін қарындасым жасы 2-де. Сонда әкеміз дүниеден өткенде мен жаңағы әкемнің анасы, өзімнің әжем мен анамның анасы, шешеміздің анасы, нағашы әжем екеуі келіп екеуін қосты. Жаңа әкемнің туған інісі мен қазіргі әкем. Менің анамды, жеңгесі мен қайын інісін сонда. Әмеңгерлік жолмен бұл қазақтың салт дәстүрі бар. Сендер өздеріңді ойламаңдар, болашақты ойлаңдар деп. Сол бізді ойлап, мен енді қазір мына сахнада жүрмін, емін еркін. Мысалы да, жүзім жарқын. Мен үйге келгенде мені әкем қарсы алады. Кетіп барсам батасын беріп шығарып салады. Егер менің анам сол кезде қателік жасап, әкемде жаңа қазіргі әкемнің ісі ғой, ағамыз, әлі әкеміз. Ол кісі де жоқ, мен өзім қыздай үйленіп басқа жанұя құруым керек деп әркім өзін ойлап кеткенде, мына кейінгі ұрпақ біздің жағдайымыз не болар еді, мен білмеймін. Шаңырақ шайқалып ортасын түсіп кетер ме еді. Анам да енді жалғыз Құдайға жарасқан деп басқа жар табуы мүмкін, бірақ ол бізге қалай қарайды ол? Ол мысалы мына теледидарларда жан жануарлардың әлемі бар ғой, жануарлар әлемі. Қарап отырсаң, бір арыстаннан қалған үйірді алған арыстан ана алдыңғы арыстанның күшіктерін мойнын бұрап тастайды. Көріп жүрсің ғой? Сол себепті мен өте бақыттымын. Мен сол үлкен аналарға, әжелерге мен тағзым етемін. Енді аталар сәл ертерек дүниеден өтіп кетті. Сонда жаңағы екі ана сол әмеңгерлік салт дәстүрлі жалғастырып, кейінгі ұрпақты адастырмай, шулатпай, шашыратпай ешқа бір шаңырақтың астына ұстап қалды бәрін. Сөйтіп өсіп өндік, Аллаға шүкір. Енді кейінгі жастарға да айтар едім. Әженің даналығы ғой, даналығы. Баласына да, келініне де сөз етіп тұр. Иә. Мынау ата, бала, немере бұл мынау шынжыр сияқты бір бірінен жалғасып отқан. Қазір не болды? Ата ауылда қалды, ол атаның баласы немерені алып қалаға кетті. Сөйтті дағаны қаланы, жаңа баланы қоя берді дағаны немерені, бала күйбен тіршілікпен жаңа біз сияқты табыс табуға кірісті. Кредит алды, немесе ипотекаға үй алды, көлік алды, немесе жаңағы үй салам деді, ақша табам деді дағаны, мен сияқты жаңағы күннен таңнан кешке дейін табыс табуға кірісіп кетті. Баланы көше тәрбиелеп жатыр қазір. Қаладағы кез келген баланы көше тәрбиелеп жатыр. Негізі оны атасы мен әжесі тәрбиелеу керек еді ауылдағы. Қара шаңырақтан алыс енді қасиетін жоғалтып алды. Мынау шынжыр үзілді қазір. Біз сол шынжырды қайтадан жалғауымыз керек. Атаны, ата мен немерені жақындату керек, болды. Қазақтың жағдайы түзеледі. Өйткені мынау кешегі тарих қарттарымыз. Біз бүгінгі таң, ертеңгі болашақ біздің бала шағамыз. Міне сол үшеуі бірі үзілмеу керек бірінен бірі. Енді жалпы баста бір әзіл сахнасынан көретін едік өзіңізді. Кейінгі кезде осы тәрбиелі роликтерден бір сабағы бар салихалы роликтерден дейміз ғой. Сондай жерден көп көріп жатырмыз. Осыған да осы түрткі болып жатыр ма? Иә, осы түрткі. Оның үстіне мына жас келеді адамға. Мысалы біздің бір әзілдеріміз бар. Осыдан 5-10 жыл бұрынғы әзілдерді қарасаңыз, сәл анайлау, жас жігіттің әзілі да. Анау мынаны ойлана бермейсің. Ол жігіттің жаңағы, ол жігіттің мысалы әзілі, жас жігіттің таяғы екі үш бар дейді, екі үш. Біреу жаңа біреуге тиіп атса, біреудің көңіліне, біреу айналып келіп өзіңе тиіп атады. Мынау қандай әзіл түсіріп жатыр? Ойланбай ма, жан жағына қарамай ма деп. Міне сондай әзіл болса, қазір де әзіл түсіріп жатырмыз. Қазір де әзіл ойнап отырмыз. Бірақ осыдан 5-10 жылғы әзілімізбен қазіргі әзілдің мағынасы жалпы түп төркіні бөлектеу, мазмұны да бөлектеу. Шамалы адам күлгенде күліп отырып ішіне бір ой салатындай әзілдер болса, менің марқұм ұстазым айтушы еді, күлдіріңдер, күлгеннен кейін сендерден күліп болып бұрылып шығып кетіп бара жатқанда жылайтын болсын адамдар деп. Күлдіргенде адам күліп соның ішінен өзіне керек нәрсені алу керек та. Содан ғибрат алып шамалы түзелсе, онда нұр үстіне нұр. Онда енді бұдан былай ауырлай береді, енді салмақ қосыла береді. Неге? Адам жас келген сайын кемеңгерлене береді.
Енді жаңа айтып отқан сіздің роликтеріңіз бар, жаңағы социальный роликтер дейді ғой. Біздің имандылық жайында, жалпы атанаға құрмет жайында, достық жайында, бауырмалдық жайында, жалпы біреудің ақысы жайында түсіріп жатқан, мынау ажырасу жайында түсіріп жатырмыз. Қазір мынау көшедегі тәртіп сақшыларын сыйламайтын бір дәрежеге жетті. Қазір тәртіп сақшыларын көшеде жүріп тәртіпке келтіріп жүргендерді сыйламайтын, оларды келемеж дейтін дәрежеге жетті мысалы. Солардың да жұмысына кедергі жасамайтындай, солардың да жұмысын алға бастыратын, мысалы дәрігерлердің, мұғалімдердің болсын, жалпы осы қоғамға пайда келтіретін сондай бір мамандық иелеріне бір көмек болсын, халық түсінсін. Тек қана өз жағынан қарамай, ол кісілердің жағынан жаңағы қарсы беттен дейді ғой, өзіне қарасын деп біз сондай бір роликтер түсіріп жатырмыз қазір. Енді көпшілікке ұнап жатыр енді. Көпшілікке ұнап, біз қуанамыз енді ұнаса. Ол өте қуанышты жағдай. Енді жалпы біреудің жа төбесі жетсе де, өресі жетпейтін, жасы жетсе де, басы жетпейтін нәрселер көп қой, бірақ сіздің бір кемеңгерлеріне түсінуіңізге не себеп болып жатыр қазір? Атамыз, әжеміз біз көз ашқалы намаз оқитын. Совет өкімет кезі Кентау қаласында әсіресе осындай үлкен Мәскеуге тікелей қарайтын, қалаларда мынау исламға, имандылыққа қатты қадалды, шүйлікті. Айтамыз ғой, атеизмнің қылышынан қан тамып тұрған кез болды. Нағыз соны мынау Мәскеуге қарайтын, Ресейге тікелей қарайтын қалалардың әсері, қысымы қатты болды. Сол кезде өздері намаз оқыса да бізге бірақ оқы деп айтпады. Намаз оқыңдар деп айтпады да, қорқытып айтуға. Бір екі рет мұғалімдермен Алла бар деп, олар Алла жоқ деп сөйтіп ерегіскен кезіміз болды. Оны естіп үлкен жиналыс болып, атамыз, әжеміз жаңағы қабағын түйіп, неге өйтіп айтасың, ерегіспе мұғаліммен. Енді Алла бар ма жоқ па деп атаң әжеңнен сұрасаң, ерегіспе мұғаліммен дейді. Қалай қайтып айтады Алла жоқ деп? Қалай айтады ол бес уақыт намазын тақта тастамаған кісілер? Оразасын ай бойы, бір ай бойы тастамайтын. Мысалы соның бәрін біз көріп өстік та. Сосын әкеміз намаз оқыды. Сол әкеміздің соңынан ұйып, жастайымыздан намаз оқып, Құран жаттап, әйтеуір тиіп қашып, енді қазір егемендік алғаннан кейін қатты кірістік. Жанұямызбен қазір қыздарымды да медресеге осы жаздың демалыс кезде үлкен қызымды медресеге беріп, қазір кітап Құранға түсті. Ашып қазір Құранды кез келген жерінен оқи береді, енді аудармасын білмесе де. Енді иншалла оған да келер деген ниеттеміз. Ниетім енді осы Құранды бір оқып шықса. Мен енді әсетті Құран кәрімді оқып жатырмын, ортасына келіп қалдым. Енді Құранды арабша оқи береміз, бірақ оның қазақша мағынасы не дегенде не айтарыңды білмей қаласың ғой. Бұл не? Біз совет үкімет кезінде, союз кезінен бастап, мысалы тек қана жаназаларда ғана Құран оқылады деген сондай бір қалыптасып кеткен бізде, түсінік қалыптасып кеткен. Басқа кезде Құран оқуға қорқатын. Жаназада Құран оқыса, мынау адам дүниеден өткенде ғана оқитын нәрсе екен ғой бұл деп. Сөйтсек бұл ондай емес екен. Бұл жаназаға да, бұл өлген адамға ешқандай қатысы жоқ екен. Бұл тірі адамға түскен екен ғой сөйтсек. Кәдімгі мынау Қазақстан Республикасының конституциясы сияқты. Тек бұл Құран кәрім адамзаттың конституциясы екен. Адамзатты осы Құран кәрімнің ішінде қағидалармен өмір сүруге келген. Оның ішінде барлық бар. Мен қазір ортасына келіп қалдым, білмейтініміз көп екен. Білетінімізден білмейтініміз көп екен. Қайда көп екен. Енді мынау оқыған сайын өзіңнің қаншалық топас екеніңді білесің деп ұстазым айтатын еді. Бір кітап оқысаң, өзің қаншалық топас екеніңді білесің. Екі кітап оқысаң, одан да қат. Сонымен бүкіл кітап тауысам деп жүргенде өзіңнің ешкім емес, ешқандай бір білімсіз екеніңді иә түсінесің деп. Сол себептен кітапты көп оқыңдар деп айтатын ұстазымыз. Ғалеке, әңгімеңізге Алла разы болсын. Мынау сахнаның сыртындағы сипатыңызды, көпке әйгілі емес қырсылдарыңызды бүгін біліп отырмыз ғой, өзімізді таңданыстырып отырмыз. Дегенмен Марат аға қасында жүрсіз ғой енді. Мүмкін өзі де бір мақтай алмай кеткен тұстары бар ма? Әлі біз білмейтін бір азаматтық сипаттары қандай? Енді жақсымын деп жақсылар айқайламайды ғой, ешқашан айтпайды. Сондықтан да енді әрине оны қасында жүрген біз сияқты достары айту заңдылық шығар. Жалпы Қалекеңнің ол азаматтық тұстары, жалпы досқа адал, берік, сонда бір керемет жан екендігі, ол енді біздің қанша жылдық достығымыздың арасында мәлім болып келе жатыр байланысымызда. Талай жақсылықтарына, талай істеген көмектеріне, жасаған көмектеріне барлығында көріп, өзіміз азаматтығына қарап таң қалып жанымызда жүрсе де, осының Ғалекеңнің жаңағыдай
бізге беймәлім тұстарында бізде байқап қаламыз. Жалпы енді көмек керек болатын болса, сол көмек керек мұқтаж жандар болатын болса, сол жерден табылуға тырысатындығы, жалпы көпшіліктен қалмайтындығы. Қазір енді мынау жалпы көпшілік әртіс адамдардың барлығы да, әртістердің барлығы да мынау имандылыққа бет бұрып жатқан шақта, ғалекең де сол мұсылманның жаңа 5 парызын орындамаса да 4 парызын орындап, енді 5-ші парызы Құдай қаласа бір қажылыққа барып келсем деген ниетімен жүрген азамат. Өзіміз ұялып қалатқан тұстарымыз да болады кейбір кезде. Сіздерге де үлгі болып жүр. Иә. Бұл кісінің енді маған мында тиісетін тұсы бар. Қожеке, сіз біліп тұруыңыз керек қой деп, сол сияқты. Ұялып қаламыз. Ислам таратқан қожалар деп. Сосын мына таратуын тараттыңыздар, өздеріңіз қаяқта жүрсіздер. Соны тиісіп қояды кішкене. А жалпы өте сондай өнегелі отбасы, көп мынау соңымыздан еріп келе жатқан іні қарындастарымызға бір үлгі қып көрсететіндей, жас отбасыларға үлгі қып көрсететіндей бір сондай отбасы. Өздеріміз де кейбір кезде осы білмеген тұстарымызды осы кісілерден сұрап жатамыз. Ең бастысы басқа отбасыға ұқсап, балдарын жаңағыдай еркелетіп, жоқ мынау жаңағы материалды жағдайын жақсартып, мына жағын осы ақшаны көп берсем, жақсы киіндірсем деген нәрсе емес. Бұл кісілер өте тәрбиеге, білімге соған күш салып жатыр. Рухани тамақтандырып, рухани киіндіріп жатыр. Рухани иә, солай жандандырып жатыр. Алла разы болсын, әке. Сіздей досы бар адамда бақытты шығар, мүмкін адам досына қарап таңдайды ғой, сізге де Алла разы болсын. Енді Айдар аға, жалпы көршім деді ғой, жаңа өзі айтқандай көрші ақыс, тәңірі ақыс деді. Жалпы көршілермен қалай, ғалекең? Біз ғалекеңмен көрші болғанда тек қана бұл өмірде ғана емес, біз ақыретте де көрші болсақ деген жандардамыз. Көрші. Мен ғалекеңге дұғадамын. Мен ойлаймын, ғалекең маған да дұғада деп. Біз сондай көршілеріміз. Енді көршілер бір адамдар болады ғой, бір жақсылыққа барса інісін ертетін шығар, болмаса қасымдағы жақыным ойды өзінің жан жарын ертетін шығар. Бірақ ғалекең енді жақсылық қандай не болса да қасына көршісі деп мені алып барады. Біз ғалекеңнің негізгі баратын жеріміз, енді мұсылманның парызы ғой, біз мешітке барамыз көбінесе. Біз сондай жақсы жерлерге, уағыз насихат болып жатқан жерлерге барамыз. Енді көп жігіттерді білеміз ғой енді, ондай жерден таппайсың ондай жігіттерді. Енді мен көршіме өте ризамын, себебі ғалекең келген кезде біздің бүкіл дом қуандық. Енді кішкентай жас балдары көшеде, олар да өздерінше қуанышты осындай. Енді қанша дегенмен елге танымал азамат, тағы да бұл ғалекең туралы осы жақында жуырда ғана өзіміздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бас мүфтие Ержан Қажы Малғажыұлы ағамыздың қолынан осы алғыс хат алып отыр. Ол деген үлкен мәртебе емес пе? Біз үшін, біздің бүкіл дом үшін, біздің осы оңтүстік үшін, осы істеп отқан еңбегі дінге деген, елге деген. Иә. Соның бәріне өте қуаныштымыз, біз осындай көршіміз, бір-бірімізге жан ашитын көршіміз. Осының өзі айтып тұрмыз ба біздің қандай көршілер екенімізді. Бәрекелді, сіздің осы екі ауыз сөзіңізбен араларыңыздың соншалықты жақын екенін, біз ойлағаннан артық екенін білдік, айеке, Алла разы болсын сізге де. Орталарыңызға ешқашан сызат түспей, араларыңыз ажырамасын. Ғалеке, осындай досыңыз бар, осындай көршіңіз бар, сіздер де арман жоқ. Шаңырақтың берекелі болуына бұл нәрселерді үлкен себеп болады ғой енді. Бізге енді рұқсат етсеңіз, біз тұрсақ. Рұқсат алады? Иә. Үйге келгенде бірінші теледидарды қосқанда осы асыларына қосам. Өйткені асыларына да көп деген біздің әлі білмейтін, білуге тиіс мағлұматтар, мәліметтер көп беріп жатады. Бала шағам кейде мені келгенде үйге келіп жатқан біліп қояды да, әкем келді, әкем асыларына қояды деп асылар өздерін басқа каналынан аударады дейді. Мен үйде отырсам басқа каналды көрсетпеймін. Басқа арнаға бұрғызбаймын, тек асыларынан көріңдер деймін. Өйткені болды ғой, көріп болдыңдар. Асыларына да уақыт жоғалтқаныңа өкінбейсің. Өте жақсы сондай мәліметтер, мағлұматтар алып жатамыз, өте ризамын. Алла осы істеріңізге берекет берсін. Алла тапқан табыстарымызға,
мынау істеп жатқан істерімізге, кәсіптерімізге нәсіп берсін. Алла елімізге тыныштық берсін. Елбасымызға, дінбасымызға Алла күш-қуат берсін, өмір берсін. Осы тыныштығымызды, бейбітшілігімізді Алла ахиретке дейін жалғасын табуын нәсіп етсін. Келе жатқан біздің кейінгі өскелең ұрпақ иманды инабатты болсын, ибалы болсын. Дін исламға, отанымызға, отбасымызға адал қызмет ететін Алланың сүйген құлдарынан болсын дейміз. Әмин Алла. Алла разы болсын. Алла сіздерден разы болсын. Бәрекелді. Ата-ананың қадірін балалы болсаң білерсің. Ата-бабаңның бұл сөзін жадыңда сақтап жүрерсің. Ұлтын тәрбиелеуді ұлынан, қадірін көтерілуді қызынан бастаған керемет берекелі шаңырақпен танысып шықтық. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.